Қытайда әлемдегі ең үлкен ұшақ амфибия алғашқы сынақтан өтті. Көк аспанда ұшып қана қоймай, суда да жүзетін ұшақ Джухай қаласынан шығып, 3000 метр биіктікте 1 сағаттан астам уақыт қалықтады. AG-600 деп аталатын әуе кемесі негізі өртпен күресуге және құтқару операцияларын жүзеге асыруға арналған. Ол теңіз не көлдің үстіне қонып, 20 секунд ішінде бортына 12 000 тонна су толтырып алады. Ұзындығы 39 метр болатын кеме 53,5 тонна жүк алып ұшалады. Оның ұшу қашықтығы 4,5 мың шақырымды құрайды. Ал компания өкілдерінің айтуынша, қазірдің өзінде Қытайда мұндай ұшақ түріне жергілікті үкімет пен түрлі компаниялардан ондаған тапсырыс түскен.